жаңбырдың тамшысындай қалай біткен мына көл тау басына мөлдірейді қарайды қарғашынға жалғыздықтан жамандық бар ма сірә қанша ғасыр өтті екен қанша заман қанша ұрпақ кетті екен қаншама адам қанша шырша өсті екен құлады екен жетім көлге қараудан шаршамаған жетім көлден су ішкен қанша марал қанша киік қалды екен сайсалада қанатынан үзіліп ән самалы ортаймаған жетім көл толмағанда болған өмір ұқсайды болмағанға сатта жоқ бетінде сықта жоқ айдынына қу қонбаған ба қызғыштары қиқулап қорғағанда сорлағанға ұқсайды сорлағанға жүрегейлер айдынын қорлағанда көк құтандар қанатын қомдағанда баласының анау отыр күйін бағып қайдағы бір қатыгез сұрқай ойлар миын қарып барады миын қарып екеу болса дүние арман бар ма мана күндіз тойып шал не деп кетті әлде өтірік әлде шын демеп кетті аққу менен баланы алыссаңдар деді дағы жайымен жөнеп кетті тұрсаңшы таяу қалды таң атуға неткен жансың санасыз жаратылған манағы тәуіп шалдың айтқан сөзі ұмытылып кетті ме санатыңнан айналайын аққудың қанатынан қайтеміз ол да болса адамға бола туған жетім көлге барып қайт таң жамылып таң атқанша қалайда тауға кел біреулердің көзіне түсіп қалып дүрлік түрме жылдың салмады кім білсін мүмкін бәрі жалған апыр-ай қалай барам атарым аққу құсты қалай ғана айдынның аққулары ұйықтағанда өрген мал өскен шырша абайлаған барлығы қасиетке қарайлаған оғатам қасиетке қалай ғана бармаймын бара алмаймын қалай барам жалғыз ұлдан артық па жалған бәрі балаң өлсе бақыттың керегіне топан су басып кетсін қалғандарын перзент сұрап несіне армандадың құрысын сен онсыз жалғанбағың мылтықты әкел ат дертке жалған бәрі оятып дүниені делсал қылып тамыздың таңдатты тамсандырып сай-сайдан бошалаған бозалатаң таудағы тіршілікке ән салдырып еміндіріп еріксіз қарсы алдырып бұлбұлға дүниеге жар салдырып тамыздың таңдатты тамсандырып тығып ап тұмсықтарын мамығына айдын төсек аспанды жамылуда арша шырша жартастар жағадағы сұғынып бәрі көлге табынуда ала сұрып қан ойнап тамырында ана жүрек тыпыршып қабынуда не қыларын біле алмай жабылуда бірде суға сүңгиді басын алып ойнасыншы ойнасын ерке құстар тыныштығын оларды қашырмалық мерген отыр жағада ей ақша бұлт жаулығымен оларды жас
құлады. Жетім көлдің басында жылқы жатқан, дөңге шығып қарып тұрған жылқы баққан. Болды қансәлде көргенсіз көл басында мылтық атқан, неғылған қанып безер құлқы атқан, мылтықты атарлықтай көлге кеп, жоғыр ғой елде жел. Думанның адам емес жайдағы, барайын табайын бір амалын, қаруы бар газап ұмтылса, қалай қайрат қыла алам, жөн болар ауыстырып сұрағаным. Бұл жердің берекесін кім қашырған? Ей, кімсің тірісің бе, жаның бар ма? Ақты неге атасың, арың бар ма? Тастағын қаруыңды келгін бер, кеудеңде жаның бар да. Болма ғой, қасиет кетті көлден сорлал ғой. Тәуіптің айтқанын бәрі өтірік, мінатқа ауылға қайт, ол жан ғой. Мінатқа ауылға қайта қатқылда, білмеймін, сораттың ба, бағаттың ба? Аққуа кезеңерде ырым жасап, тым құрса саусағыңды қанаттың ба? Әлек бол, арпаласып сорқайды мен. Жоқ ата, жасамадым ондайды мен. Жасымнан естігенім бардың еді. Әйтеуір, аққудаттан оңбайды. Ярымлады бақытында байлығында, күлкі шатты кезеткен қайғылында, жетім көл жетімсіреп қалып қойды, бір өлі, бір тұрақ қуатынында, бар өмірден көңілі шайлығуда, байлы сана еркінен ұлда. Әлденеден сұм жүрек сескенеді, ара күдік әлдене ескереді. Өңбет сүбе әйтеуір таласында, өлімінен тірінің арасында. Отырғанда жетім көл жағасында, аққу жатыр жүрегін шайқасында. Аунап түсіп атынан үйіне енді, есіне алып үйренде баласында. Өліп жатқан оғылға қарасында, қалсын ана жетім көл жағасында, өлімінен тірінің арасында. Мына жатқан жетім көл, мына құлды, өз қолыммен өлтірдім, аттым жаңа. Жоқ, мен емес, мен атқан. Кешіре гөр жаратқан. Күндер бірде жылап зарланады, көкке қарап бекерге қарманады. Бірден сіз мешиіп тылтылдайды, құлағында ақылды арманады. Алдымен жұрт үн-түнсіз таңданады, қыбыр-сыбыр